Жаңа жылды жаңа Тойотамен қарсы алыңыздар. Халықтың таңдауы Camry 80-ді бастапқы жарнасыз алатын уақыт келді. Немесе Toyota Easy бағдарламасы бойынша несиелендіру, ай сайынғы төлем бар болғаны 183 465 теңгеден бастап. Су жаңа Toyota Land Cruiser 250, аңызға айналған жол таңдамайтын автокөлік, 1 миллион теңгеге дейінгі пайдамен. Әлем бойынша 50 миллионнан астам жүргізушілердің таңдауы ол Toyota Corolla көлігі. Аймай төлемі бар жоғы 106 мың теңгеден басталады. Және де трейд-ин бағдарламасы бойынша 1,5 миллион теңгеге дейін пайда. Ал Toyota Easy бағдарламасы бойынша 3,2%-дан бастап жеңілдетілген несиелендіру. Сіздің Toyotаңызға тиімді сервис. 3 жылдан асқан Toyota автокөліктеріне түпнұсқа бөлшектерін қолдана отырып, 63 мың теңгеден бастап техникалық қызмет көрсетуден өткізіңіз. Өзіңізге және жақындарыңызға ең ғажайып жаңа жыл сыйлығын сыйлайтын уақыт келді. Сіздерді Toyota City Алматы дилерлік орталығында күтетін боламыз. Біздің мекен жайымыз: Құлжа тас жолы, 120.